бас мегаполистің орталығындағы Нұржол бульварында ақылы тұрақ пайда болды өткен айда. Ол теміржол вокзалының немесе әуежайдың алдындағы ақылы тұрақтардан өзгеше әдістемемен жасалған. Тіпті басқаратын да бөлек компания. Алдағы 10 минутта осы жайында айтамыз. Қызықсаңыз, арнаны ауыстырмаңыз. Бірден айтайық, ақылы автотұрақ тек жұмыс күндері ақылы. Оның өзінде таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін ғана. Ал демалыс және мереке күндері осы маңайға қыдырып келсеңіз, көлігіңізді күн ұзақ тегін қоя беруге болады. Астана қаласының ақылы орын тұрақ жобасы жалпы Нұржол желек жолында 472 орыннан тұрады. Осы жылдың 15-ші қаңтарынан бастап іске асырылған. Бұл желек жолдарында жалпы жол таңбалары орнатылған. Біздің жоспарларымызда осы 2018 жылы Астана қаласының Сарыарқа ауданында, Алматы ауданында және Есіл аудандарында 9000-нан астам қосымша орын тұрақтар жасау. Қазір желек жолдың бойында 470-ден астам көлік қоятын орын болса, кейін оны 2000-ға дейін жеткізу жоспарда бар. Сосын қаланың басқа да аймақтары қамтылатын болады. Жобаның түпкі мақсаты мегаполис аумағында ұзын саны 10000 ақылы орын тұрақ жасау. Яғни Нұржол бульвары тек демонстрациялық аймақ іспеттес. Біздің жобамыз бойынша қазіргі кезеңде 12 паркомат орнатылған. Жалпы біздің компаниямыз Белгород қаласындағы парковочные решения жауапкершілігі шектеулі серіктестігі технологиясын қолданған. 15-ші қаңтардан бастап бүгінгі күнге дейін біздің жобамыз арқылы Нұржол желек жолының бойында кептелістер саны азайды, көліктер өту қабілеті асырды. Және де жалпы осы жүргізушілер мәдениеті көтерілуде. Бізге соны көрінетін жоба Астанада енгізілмес бұрын әлемдік тәжірибе зерттелген еді. Миллиондаған тұрғыны бар үлкен шаһарларда қандай әрекеттер жасалынғаны қаралды. Халқының дүниетанымы мен көзқарасы өзімізге жақын ТМД елдерінің осы мәселеге қатысты шешімдері зерделенді. Сөйтіп ең ыңғайлы технология таңдалып алынды. Паркоматтар Астананың стихиялы климатына да төзімді, онысы қаңтардағы аяздарда іс жүзінде дәлелденді. Біздің орталық кеңседе диспетчерлік қызмет бар. Ондағы мамандар барлық паркоматтың жұмысын бақылап отырады. Фотоға түсіру құрылғысының жұмысын қадағалауда солардың міндеті. Сондай-ақ клиенттермен жұмыс істейді. Мәселен, көлік жүргізушісінің қандай да бір сауалы болса, 8-800-080-2888 нөміріне қоңырау шалып, жауап ала алады. Айта кетейік, осы күнге дейін желек жолдың бойында аталмыш жобаны түсіндіруші промоутерлер жүретін. Олар ақылы тұрақ аймағында тұрған автокөліктерге үн парақтар қалдырып отырды. Білмей қалмасын, естімей қалмасын деп, келген халықтың бәрін ақпараттандырып жүрді. Тіпті паркоматпен қолдануға дейін үйретіп келді. Қазір көлік иелерінің біразы құлағдар. Енді олар басқаларына таратады. Келген кезде мына пуск осылып басылады. Мынау экран қосылғаннан кейін міне жаңа паркоматтың номері шығады. Сол номерді растау деген орысша патвердит, қазақша растау, соны басасыз. Кейін машинаның номерін тересіз, мысалы 0-10-2. Кейін жаңа F, V-A. Регионын тересіз 0-1 регион. Растау. Кейін мұнда не карточкаңызды саласыз, не мұнда 100 теңге монета саласыз. Кейін және растау дейсіз, билет шығарады, мына жерден билетті аласыз. Осы орайда белгіленген төлемді жасамағандар қалай анықталады дейтін сұрақ туындауы мүмкін. Себебі тұраққа кірерде шлагбаум жоқ. Өткен-өткен көлікті тіркеп отыратын мамандар да көрінбейді. Сөйтсек, желек жолдың бойын әр 15 минут сайын арнайы құрылғысы бар машина аралап, орын тұрақта тұрған әрбір автомобильдің нөмірін фотоға түсіріп отырады екен. Алынған мәліметтер кейін талданып, сараланып, салғастырылады.
каждые 15 минут. Күні бойы 15 минут сайын фотоға түсіруге арналған сертификатталған құрылғысы бар арнайы автомашина тұрақтарда аралап жүреді. Сөйтіп орын тұрақта тұрған көліктерді сүретке түсіріп өтеді. Фотосүреттер сосын орталық серверге жіберіледі. Осылайша біз автокөліктердің тұрақта қанша уақыт тұрғанын анықтай аламыз. Ақпараттық жүйе алынған мәліметті алдымен жеңілдік берілген адамдардың тізімімен салыстырады. Яғни көлік сондай тұлғаның атына тіркелген болса, ол ақы төлеуден босатылады. Егер ол тізімде болмаса, ақшасын төлеген көліктердің базасымен салғастырылады. Осы тізімде де жоқ болып шықса, біз ол көліктің мәліметтерін қалалық ішкі істер департаментіне жөнелтеміз. Айыппұл салу жағын сол орган шешеді. Айыппұл 3 айлық есептік көрсеткішке тең. Бұл дегеніңіз 7215 теңге. Егер көлік жүргізуші бір жылдың ішінде осы заң бұзушылықты қайталаса, 5 айлық есептік көрсеткішке тең айыппұл төлеуге міндеттеледі. Демек, тәртіп сақтап жүргеніңіз өзіңізге тиімді болмақ. Жобаны ұйымдастырушылар автотұрақтың ақысын төлеудің 6 жолын қарастырып қойған. Паркомат арқылы қолма-қол ақшамен немесе банк картасымен төлеуге болады. Сосын ұялы телефоннан арнайы белгіленген нөмірге SMS хат жолдау арқылы төлем жүргізуге мүмкіндік бар. Бұдан бөлек тұрақтардың интернет порталындағы немесе мобильді қосымшадағы жеке кабинетіңіз арқылы ақша аудара аласыз. Тұрақ ақысын төлеудің ендігі жолы касса 24 терминалдары. Как будут тратиться эти средства? Енді алынған қаржы қалай жұмсалатынына тоқталайық. Ең алдымен 100 теңгенің 12 теңгесі салыққа кетеді. 8 теңгесі біздің мемлекеттік серіктесімізге, яғни қалалық әкімдіктің бюджетіне құйылады. Ендігі 5 теңге еңбек ақы төлеу қорына аударылады. Білсеңіздер, біз 120 жаңа жұмыс орнын ашпақшымыз. Сосын 100 теңгенің тағы белгілі бір бөлігі паркоматтар мен фотоға түсіру құрылғысын сатып алу үшін банктен рәсімделген кредитті өтеуге жұмсалады. Ал қалғаны қызмет көрсетуге бөлінетін ақша. Осы ретте көлік жүргізушілерінің арасында сауалнама жүргізіп көрген едік. Анықтағанымыздай, ақылы тұрақтар осы маңда жұмыс істейтіндерге ғана ыңғайсыз әрі тиімсіз екен. Бірақ осы ойының өзін ашық айтуға кейбірінің батылы бармай телекамерадан жалтарды. Ал негізінен көпшілік жұрт бұл бастаманы қолдайтындарын білдірді. Әрине, осы маңда жақын маңда істейтін адамдар келіп қойып кетеді бос тұрған жерге. Біз мысалы келіп кететін адамдарға бізге қиыншылық тудырады да. Бізден жаңдай платный парковкалар болса, бізге де әрине ыңғайлы болады. Е, парковка болған дұрыс қой, парковкада қоясың по машинаң, келесің қоясың, тұрасың. Сол дұрыс парковка. Ақылы болатындығы ешқандай сізге кедергі емес пе? Қандай? 100 теңге дейді бір сағат. Е, 100 теңге болса, 100 теңге болсын, немене. Бола берсін. Зато парковкаға қоясың да машинаң. Ну, хорошо, конечно. Хорошо. Все у нас делается хорошо, все к лучшему. Ну, как думаете, 100 тенге час будет стоить? Это недорого, недорого, нормально, нормально. Келген қонақтарға мүмкін ыңғайлы шығар, мына қалаға орталыққа қыдыратындарға, қыдырып келгендерге мәрине көлік қоятын орын дайын. Бірақ мына осы жерде қызмет істейтін адамдарға ыңғайсыз деп ойлаймын, өйткені жұмыс күндері кейбір кісілердікі 8 сағат, кейбір кісілердікі 12 сағат жұмыс істейді. Сондықтан да күніне 1200 төлеп машинаны қою деген ол білмеймін. Сол жағында бір қарастыру керек шығар мүмкін. Қаланың коммуналдық ақылы автотұрақтары әкімдік жүргізіп отырған жол картасы бағдарламасының аясында жасалынған. Сосын Smart Астана тұжырымдамасының бір бөлігі саналады. Жобаның цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасымен де байланысы бар. Бульвардың бойындағы ақылы тұрақ Мәңгілік ел даңғылынан басталып, инвестиция және даму министрлігінің ғимаратына дейін жетеді. Ұйымдастырушылар мұнымен шектелмек емес, аумақ алдағы уақытта кеңейтіле түспек. Әзірге айтарымыз осы, эфирде тағы жүздескенше аман сау болайық.